Алматы облысы, Ұйғыр ауданы, Сүмбе ауылы, Бірлік Сүмбе орта мектебі коммуналдық мемлекеттік мекемесінің 6 А сынып оқушысы Қуанышқан Әуелім. Абай Құнанбаев, «Сегіз аяқ». Алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, Қиуадан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп қайырған. Толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең, өзің біл. Өткірдің жүзі, кестенің бізі, өрнегін сендей сала алмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бахыра ала алмас. Қиналма бекер тілмен жақ, көңілсіз құлақ, ойға олақ. Басында ми жоқ, өзінде ой жоқ, күкшіл кердең наданның. Көп айтса көнді, жұрт айтса болды, әдеті надан адамның. Бойда қайрат, ойда көз, болмаған соң айтпа сөз. Қайнайды қаның, ашиды жаның, мінездерін көргенде. Жігерлен, сілкін, қайраттан беркін, деп насихат бергенде. Ұятсыз, арсыз салтынан, қалғып кетер артынан. Аулаққа шықпай, сыбырлап бұқпай, мейірленбес еш сөзге. Пайдасыз ақыл, байлаусыз тақыл, атадан бала ой өзге. Санасыз, ойсыз жар емес, өз ойы да ар емес. Тасса өсек, ысқыртса кесек, құмардан әбден шыққаны. Күпілдек мақтан, қабыт табытын қаққан, аңдығаны баққаны. Ынсап, ұят, терең ой, ойлаған жан жоқ, жауып қой.